Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Алау телеарнасы көкейтесті сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі Индира Мержанқызы. Қазіргі таңдағы мәселелердің бірі қоғамдағы сыбайлас жемқорлық. Осы келеңсіз құбылыстың үдеп бара жатқаны ұрпақ тәрбиесіне зиян әкелетіні бәрімізді алаңдатады. Сыбайлас жемқорлықтың етек алу және оның күрес жолдары туралы бүгінгі қонағымызбен сұхбаттасақ. Бүгінгі студиямыздың қонағы қоғам қайраткері Парасат жолы республикалық орталығының жетекшісі Сатыбек Түгел. Студиямызға қош келдіңіз. Сізге бірінші сұрағымыздан бастасақ. Өткен жылдың соңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің бастамасымен Антикор Лайф және Адал көмек жобалары іске қосылды. Және олар қоғам, халық тарапынан қолдау тауып, оң бағаға ие болды. Осы жобалар туралы бізге толырақ айта кетсеңіз. Қадірлі Индира, қарындас, сұрағыңызға көп рахмет. Шын мәнде мынау соңғы жылдары Алик Жатқанбайұлы Шпекбаев басшылық жасайтын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өмірге бірнеше өте ұтымды, өте жаңағы мықты жақсы жобаларды әкеп, мына жемқорлыққа, оның ішінде жаңа тұрмыстық жемқорлыққа бұрын-соңды болмаған соққы жасап отыр. Енді олар қандай жобалар? Мысалы, соған айтты, адалдық алаңы деген жоба. Қазір осы агенттіктің керемет жобасы, ол бүкіл Қазақстанға тарап отыр. Қазір сіз қайда барсаңыз, ауруханаға, мектепке, жоғарғы оқу орында, тағы да мәдениет орында барсаң, алдыңыздан адалдық алаңы деген келеді. Бұл адалдық алаңы жаңа қоғам мен мемлекеттің ортасындағы алтын көпірге айналды. Үлкен ұлы қозғалысқа айналды. Біз міне сонымен қазір жұмыс жүргізіп жатырмыз ары қарай. Одан кейін екінші Антикор деген Индира. Бұрын Финпол болған, білесің ғой, Финполдың атынан атыркит адам жоламайтын, қашып жүретін. А қазір Антикор деген супер идея өмірге келіп, есігі 24 сағат қарапайым халыққа айқара ашық. Жаңа қайнаған қазан, жақсылықтың жарысы, ұлағат шараларының ұйытқысы. Міне мен кеше мына Қуаныш Базарұлы деген осы ненің Бекбасов сыбайлас жемқорлыққа қарсы Қостанай облысы департамент басшысы апарып көрсетті. Тіпті балалар ойнайтын жеріне дейін халыққа қолайлы жағдай жасаған. Адамдардың келуіне бір мемор алып отырып, әңгімелесіне бәрін жақсы жасап, бұрын соңды болмаған. Бұл өте тамаша идея, жақсы кешен. Сол жұмысын ары қарай міне біз жалғастырып жатырмыз. Үшінші Индира, өте бір революциялық жаңалық, мына сервистік әкімдіктер дегенді әкелдік өмірге. Осы агенттік әкеліп отыр. Ол не деген сөз? Ол кешегі дандай ісіп кеткен бюрократ әкімдер бар ғой, халықпен кездеспейтін, қашып жүретін, анау черный ходтан келетін, өзінің лифтімен көтеріледі, адамды қабылдамайтын. Солардың бәрін қазір агенттік өзі пәрменді осы жұмысын нәтижесінде жаңағы 5-6 қабаттағы темір есіктің отырғандарды бірінші қабатқа түсіріп отыр. Бірінші қабатта, мысалы, сіз келсеңіз, қазір акционның режимінде қарсы алады. 15-20 минутта сіздің мәселеңізді шешіп береді. Шешпеген жағдайда дұрыс жауап береді, дұрыс бағыт-бағдар береді. Міне халықпен жұмыс деген осы сервистік әкімдіктер. Одан кейін Индира, мына сіздің осы Алау телекомпаниясының тыңдармандарына дұрыс болады менің айтқаным. Қазір бізді заңды қатайтып отыр. Осы агенттің ұсынысымен халықтың талап тілектерін ескеріп, агенттің ұсынысымен біздің қазіргі мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев былтырғы жылдың 2020 жылдың 6 қазандағы жарлығымен қазір сыбайлас жемқорлыққа ұшырағандарды, жаңағы жемқорлық жасағандар, халық тонағандарды қатаң жазаға тартады, жаңағы өлім жазасымен тең. Бұрын әртүрлі себеп білесіз, миллиардтап ұрлайды жаңағы, иә, одан кейін шарт жаза дейді, амнистия, залог ақша беріп шығып кететін барлығын. Халық оған ренжитін, жаңағы наразылық білдіретін. Енді соған нүкте қойылды. Бұл да өте үлкен мәселе. Екінші мәселе, егер басшының қол астындағы адам жаңағы, иә, не жасаса, қылмыс жасаса, жемқорлық, сыбайлас жемқорлық, басшы қызметінен кетеді, отставкаға. Бұлды мен дұрыс деп есептеймін. Енді оның ұсынысында мен қоғам өкілі ретінде ұсыныс енгізейін деп отырмын. Мынау ұжымдық нені жауапкершілікті арттыру керек. Мысалы ауруханада
бір құмалақ бір қармай чертет дейді. Аурхана жақсы ақылатты абзал жылдар қызмет істеп жүр. Ал ішінен бір оңбаған біреу табылды да, жаңағы Гиппократтың антын бұсып, бірдеме баратын болса, міне осы жерде ұжым жаңағыға тойтарсып беру керек осындай. Бұл да үлкен. Екінші айтып кететініміз, мына бұрын мемлекеттік қызметте жүргендердің, оның ішінде шенеуніктер, жаңа басшылар, әкімдер, жаңа селолық әкімнен бастау аудан қалғы облысын әкілдейді, болған оқиға, олар деген жаңа сыйлықтың асында қалатын. Әсіресе туған күнінде, тіпті үш күн ол бүкіл облыске бәрігі құттықтайды. Қазір президенттің сол былтырғы жылғы 6 қазандағы жарлығымен осыған нүкте қойылды. Бұл да әкімдіктің бастамасы. Міне халықпен бірге жұмыстың көрінісі деп есептеймін. Одан кейін жаңа сіз айтқандай адал көмек. Бұны айтамыз, антикор адал көмек. Кеше пандемия кезінде жаңа ең өршіген түсімде мына нелерде аптекаларда дәрі жоқ. Ауруханаларда орын жоқ. Врачтар жетпейді. Ана не жедел жәрдем, скорый помощь дейді, оларда жақ бензин жоқ. Халық қысылып қалған кезде кім көмектесті? Осы Алик Жатқанбайұлы Шпекбаев басшылық жасайтын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі тез рейд жасап, мен ол кезде Нұр-Сұлтан қаласының антикор орталығында ақпараттық ағарту штабының жетекшісі болатынмын. Бір жыл 3 ай жұмыс істедім. Сонда біз барып ана қоймаларды тексеріп, тығылып жатқан жаңа дәрілерді ана оңбағандар тығып тастаған ғой, соларды бәрін шығарып аптекаларға тараттық. Мінекей жұмыс, осындай үлкен жұмыс. Сосын мынау ақпараттық ағарту штабтары ашылды, сосын арнайы мониторинг группа ашылды. Одан кейін бір қатты индира сіздің жақсы сұрағыңыз, сауал мынау мектептердегі. Егер біз мына қазір ұрпақты қарайтасақ, бұл саналы ұрпақ деген бар. Мектептерде және содан кейін университеттерде. Біздің менің ойым, мен 7-8 немеренің атасымын. Алды Серімжан, бұны қазір 17-ші жүр. Менің ойым солар қандай қоғамда өмір сүреді? Мен ойым былай, олар таза қоғамда, ешқандай жемқорлықсыз баяғы, әділетті қоғамда ертең өмір сүріп, тіршілік жасаса, заң бәрінен биік тұратын қоғамда деп нетіп отырмын. Сондықтан осыны да антикор саналы ұрпақ, антикор адал сабақ дегенде осы біздің жаңағы агенттік сыбайлас жемқорлық кіргізіп отыр мінекей. Енді соның ішінде, солардың ішінде жаңағы парасат жолы, енді сіз егер айтатын болса, егер сұрағыңыз болса, мен айтайын, енді осылардың ішінде бірегейі соңғы жылдары өмірге келген осы агенттіктің жобасы, бұл парасат жолы орталық деп аталады. Бұның маңызы өте зор. Бұл өте уникалды ерекше жоба. Оның уникалдығы екі беделді мемлекеттік құрылым құрып отыр. Бір жағынан жаңағы Алик Жатқанбайұлы Шпекбаев басшылық жасайтын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, екінші жағынан Қазақстан Республикасы мәдениет министрлігі. Сол осы үстіміздегі жылдың 3 ақпаны күні Нұр-Сұлтан қаласындағы ұлттық академика кітапхананың негізінде үлкен құрылтай жиналыс болды. Оған онлайн режимде бүкіл Қазақстан қатысты. Сонда жаңағы агенттік пен біздің министрлік екеуі қосылып меморандум, өзара ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Жаңағы Алик Жатқанбаев біздің агенттік тарапынан, министрлік тарапынан жаңағы Райымқұлов Ақтоты Рахметтоллақызы. Сөйтіп өмірге парасат жолы орталығы келді. Енді оны қысқаша айтып кетсем, оның мақсаты мына зиялы қауымды, интеллигенция өкілдерін, ақын жазушыларды, қоғам қайраткерлерін, жаңа кітап оқырмандарының басын біріктіріп, осы үлкен мына кесепатты кесел жемқорлыққа қарсы күресті жұмылдыру. Осы елді, халықты жемқорлыққа төзбеушілікке дайындау, жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Соның ішінде индира тағы да айтып кетем, мына біздің өскелең ұрпақ келе жатқан балалар бар ғой, соларды осы мына жеті басты айдаһар іспетті жексұрын жемқорлықтан жиіркендіру болып табылады. Міне осындай негізге осындай үлкен не парасат жолы келіп отыр. Одан кейін тағы бір ерекшелігі, бұл парасат жолы орталықтары бүкіл кітапханалар негізінде ашылып отыр. Қазақстанда 12500 кітапхана бар. Ал кітапхана дегеніміз не? Ол руханияттың ордасы. Ол жаңа білім мен ізгіліктің, тазалықтың ордасы мінекей ол жерде. Бұл жерде кітапханада жаңағы зиялы қауым, парасатты адамдар тоғысады. Міне бұл бір ерекшелік. Одан кейін бірінші күннен бастап осы парасат жолы орталығы осы идеяны біздің Қазақстан жазушылар одағы қолдап отыр. Сол бірінші құрылтайға жазушылар одағының төрағасы танымал ақын Ұлықбек Оразбайұлы Естәулет өзі келіп қатысып, жаңа өзінің қолдайтынын айтты.
Бұл 800 жазушы бар, жазушылар. Мен соның біреуі мен жазушыларым үшесімен, ол 800 әлем, міне, ол да атсалсын. Сонда бұл осындай уникальды жобаларды, міне, агенттік қазір, жаңа сіздің сауалыңа айтайды, бірінен кейін бірін әкеп, мына жемқорлыққа тосқауыл қойды. Жақындаған сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің бастамасымен парасат жолы клубтары ашылды. Ұйымдастырушылардың ойынша олар парасатлық мәдениетін тәрбиелеу мақсатында шығармашылық адамдар мен қоғамдық пікір көшбасшыларының басын қосатын алаңға айналуы тиіс. Бұл туралы толығырақ біздің көрермендерімізге айтып берсеңіз. Өте жақсы сұрақ, бағана мен жаңағы айтқан жалғастырайын. Шын айтасыз, бұл бір жағымды, жарқын қоғамдық пікір қалыптастыратын алаңға айналып отыр жаңа парасат жол деген. Енді жалпы мына парасат туралы енді айтсақ, бұл парасат деген ұғым қалай? Ол адамның бойындағы кісілік қасиеттің шыңы. Парасатты адам ол ешқашан жаман жолға түспейді. Ол жемқор болмайды. Е, парасатты қоғам болатын болса, адамдар болатын болса, біздің қоғам парасатты болады. Егер қоғам парасатты болса, мемлекетіміз күшті болады. Біз мына жаңағы кеселдерден, мына жаман жаңағы дүниелерден ада боламыз мінекей. Осыған байланысты мынау шында өте сіз өте дұрыс айтып, үлкен площадка айналды. Біз қазір осы келгенде Қостанай 12-ші регионды аралап келе жатырмыз. Сол Алик Жатқанбайұлы Шпекбаевтың біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл агенттігінің төрағасының арнайы тапсырмасымен. Ондағы мақсатымыз мына жергілікті жердегі жемқорлыққа қарсы іс-қимыл шараларының мәнімен, жайымен жете танысу, халықпен кездесу, олардың сұрақ сауалдарына жауап беру. Сонда жаңа аралап келе жатырмыз, бұл үлкен бір халықтың қызу қолдауына ие болды осы мына парасат жолы орталықтарының ашылуы. Сөйтіп бір ұлттық идеяға, жалпы ұлттық бір қозғалысқа айналып отыр. Бұл өте жақсы нәрсе деп ойлаймын. Өйткені енді қай жерде болсын мемлекеттің дамуында, қоғамның әлгерлеуінде, алға басуына ең басты алға шебінде жүретін ол жаңағы зиялы қауымдар, интеллигенция өкілдері, жаңағы ағаларымыз. Қазақ айтады ғой, көшті даналар мен кемеңгерлер бастайды дейді. Тарихты тұлғалар жасайды. Отанды батырлар мен жаужүрек жауынгерлер қорғайды. Додада топты тұлпарлар жарады деп, мына жаңа зиялы қауым. Олар осы Қостанайда да өте көп. Өзіңіз білесіз, Қостанай өте киелі қасиетті жер. Солар міне осы жаңағы ненің жұмыстың алдыңғы шебінде болу керек негізінде. Кітапханаларда міне бәрін қазір көріп келе жатырмыз. Жаңа Әулиекөл ауылында болдық, кеше Тағыр ауданында, олардың барлығында жаңа кітапханаларда ашылып жатыр. Сол осыларды ашып, біз енді осы қоғаммен жұмысты ары қарай өрістетуіміз керек. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жұмысында құқық бұзушылықтардың алдын алуға баса назар аудару керектігін бірнеше рет айқын айтты. Бұл турасында не айтасыз? Ол кісі шын мәнінде мынау осы Алик Жатқанбайұлының басшылығымен қазір бізде өте сондай тегеуірінді жаңа пәрменді жұмыстар жүргізіп жатыр. Ымырасыз күрес жүргізіп жатыр. Соның нәтижесінде қазір бізде осы жемқорлықпен күресте Құдайға шүкір ілгерілеу бар барлығын. Қазір Transparency International деген компанияның зерттеу компаниясын несімен зерттеуін алғанда біз қазір көп мына алға қарай келе жатырмыз. Құдайға шүкір жаңағы әлгі ауызды қушы шөппен сүртіп отырғанымыз жоқ. Қолындай қажырлы еңбегінің арқасында сол кісінің білікті шебер басшылығының арқасында қазір айтып отыр, бағана сөзім басында айттым ғой, мына жемқорлыққа бұрын соңды болмаған соққы беріліп, біз қазір алға жылжып келе жатырмыз. Құдайға шүкір айтып кетейін, мына бізде тұрмыстық жемқорлық болады деген бар. Сол тұрмыстық жемқорлыққа мінекей қазір сол көп азайып қалды. Бұны айтатын болса, ол цифровизация бар. Осындай мына жаңағыдай мен айтып кеткен жобалардың өмірге келуінің нәтижесінде жемқорлық күннен күнге бізге азая түсуде. Соның ішінде әсіресе тұрмыстық жемқорлық. Сөйтіп Құдайға шүкір қазір Қазақстан бұл бағытта кешенді жұмыстар атқарып алға жылжып келе жатыр. Енді егер осы бағыттан таймайтын болсақ, бізде стратегия бар Индира. Ол 2014 жылы қабылданған, ол былай деп атады. Мына жемқорлыққа қарсы күрестің стратегиясы 2015-2025 деп. Сол осы аралықта
біз бірталай жетістерге жететінме, мен кәміл сенем. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін осы Алик Жатқамолы Шпекбай бастап отырған ненің агенттіктің жұмысын біз ұлт болу үйістіп, жұрт болу жұмыс, халық болып қолдауымыз керек. Әсіресе мына қоғам. Сонда қоғам мен мемлекеттік орган тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейтін болса, жемқорлық жойылады. Міне біздің алдымыздағы міндет қазір осы жемқорлықты жою. Орысша искренне коррупция. Ал енді президентіміз айтып отыр, жемқорлықтың тамырына балта шауып желкесін құйу деп. Мен онымен толық келісем. Міне осы бағытта біз жаңа кешенді жұмыстарды атқаруымыз керек. Шынмен де айтсақ, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің басшылығы проактивті ұстанымға ие болып отырғандай, антикор адалдық тақырыбына моралдар салады, ОБТ-да байқаушы ретінде қатысады, гуманитарлық көмектің таралуын бақылайды. Экономикада мұндай саясат өз экожүйесін құру деп атайды екен. Бұл қалай бағаланады? Сол туралы бізге айтып берсеңіз. Қазір соңғы жылдар тағы айтып беремін. Осы мына қазір қайраттың артында, ұмтылыстың арқасында, ниеттің арқасында көптеген шаралар жүзеге асырылып отыр. Соның үшін жаңа мұрал деп айтып кеттіңіз, міне кездеседі. Бұның барлығына біздің міне мұрындық болып бастаушы болып отырған сол сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, былайша айтқанда антикор республика. Сол үлгі көрсетіп отыр да, жергілікті жерде осының филиалдарымыз бар ғой, департаменттер жаңа жемқорлыққа қарсы. Солар осы жұмыстарды қазір түпкілікті жүргізуде. Мен оған өзім қарап, сол 11 жаңағы облыста көзімен көріп, қолымен ұстап деген сияқты өзім куә болып келе жатырмын. Бұл өте дұрыс нәрсе. Қандай шаралар болсын? Мысалы, бұл мәселені күрестіні балабақшадан бастауымыз керек. Мектептен бастауымыз керек жаңағы. Колледждерден, техникум, университеттерден, жастардың ортасынан бастауымыз керек. Қалың халықтың ішінде біз осы үгіт насихат жүргізуіміз керек. Бұл бір сөзбен айтқанда мына жерде біз Индира айналайын айтайық. Біз ұлттық идеология дейміз, ұлттық тәлім-тәрбие деп көп айтамыз. Соның ең басында мына діл деген тұрады. Діл дегеніміз ол сіз бен біздің арнамыз. Діл деген біздің менталитетіміз, діл деген біздің психологиямыз, діл деген сана сезіміз, біздің пейіліміз, пейілім, ниетіміз. Соны түзеуіміз керек. Сол жаңағы оңбаған, сатқын жемқорлардың тарапынан ол 180%-ке кеткен ғой. Олардың миларында бірақ қана нәрсе басқа жоқ. Оларды ақша, ұрлау, тонау, қазақты жеу, содан кейін қашу. Міне, біздің мәселе соған тосқауыл қойып, сол нені жаңағы ділді санан дейді, өзгертуіміз керек, түзу жолға салуымыз керек. Ал балаларды, жастарды одан біз сақтап қалуымыз керек. Міне осы бағытта сіз айтып отырған жаңағыдай ана шаралар оның барлығының өзінің рөлі бар, керемет. Оның ішінде мысалы сіз телекомпанияда отырмыз, жаңа видеороликтер, кинолар, ақын жазушыларымыз шығармалар шығарса, жаңа өлеңдер жалынды, прозаиктер жаңа кітаптарын шығарсын, үлкен-үлкен фильмдер шықсын әрбір жерде. Сөйтіп біз халық боламыз да бұл пәле кесепаттан құтыламыз. Бастамалардың тағы бір блогы қоғамдық бақылауды күшейтуге бағытталған. Біз әр өңірде адалдық алаңы жобалық кеңселер жұмыс істейтін білеміз. Олардың басшылары облыс әкімдерінің кеңесшісі мәртебесіне ие. Антикор саяси партиялармен және үкіметтік емес ұйымдармен белсенді өзара іс-қимыл жасайды. Бұл жұмыс қазір қалай және қандай өзгерістер күтіледі осы жұмыстардан? Мен сіздің бағана сөзінің басында айтып кеттім, адалдық алаңы. Адалдық алаңы жобасы ол былай ғой, айналайын. Бұрын үлкендер бізді былай тәрбиелейтін. Балам адал бол, біреудің алажыбын аттама деп. Адалдық біз орнататын болсақ, жаңа мемлекетіміз таза болады ғой. Мемлекет таза болса, қоғам таза болса, мемлекетіміз күшті болады. Сондықтан адалдық идеясын біз барлық жерде барлық неге кіргізуіміз керек. Міне осы мәселеде сіз айтқан жаңа әкімдіктер, әкімдер, жаңа облыстың әкімінен бастап ауданның жаңа селі округтың әкімдерінің бәрінің рөлдері өте зор. Олар жаңағы олардың жанында мемлекет комиссия құрылған жемқорлыққа қарсы. Соның жұмысын жаңағы жүйелі түрде жүргізіп тұру керек. Жаңағы және тегі өрінде жүргізу керек. Сол комиссияның жұмысына шақырып алып тұрып жаңағы директор школы бар ма, мектептің басқа мемлекеттік қызметкер өзінің жұмысына салғырт қарайтын жаңағы сол жемқорлыққа жол беретіндерді қатты қысып сөйтіп сондай оларға өкілеттік берген, полномочия беріп отыр. Соны бірақ өкініш қарай көбі соны орындамай жүргенін біз оны көріп келе жатырмыз. Осы жерде бір формальды не бар, жай
одан құтылу керек. Сондықтан ежеде неге айтып отырмын? Мына президентіміз айтты, былтырғы жылдың 2020 жылдың 19-шы наурыз негіні, тамыз күні оғысы жемқорыққа қарсы өте үлкен бір маңызды келел жинасы өткізді. Сол кеңесте видео айтты. Біздің стратегиялық дамуымыздың ең негізгі міндетінің бірі де біреге осы жемқорлықпен ымырасыз күрес деді. Сондықтан осы жемқорлықпен күресті жаңағы адалдық жолын жаңағы мүмкіндіктерін пайдаланып біз жаңағы осы кеселге соққы беруіміз керек. Сол жағынан алған кезде адалдық алаңы жобасының рөлі өте зор. Ол тек қана, тағы да айтып отырмын, тек мемлекеттік бұл органдар деп халықтар қазір көрермендер алау телеган көрермен көріп отыр. Ол бәрімізге байланысты. Өйткені жемқорлықпен күрес, Индира, ол бүкіл халықтық іс. Ол әрбір азаматтың парызы, сіз бен менің біздің парызымыз. Соны біз орындауымыз керек. Біз тек сүйтсек қана осына құтыламыз. Егер одан құтылатын болса қандай, Қазақстан қарыштар дамайды. Біздің болашағымыз жарқын болады. Біздің ертең балаларымыз оқуын оқып, жаңа білімін алып деген сияқты, отанға адал қызмет істейтін болады. Вот міне менің күндізгі ойлайтыным да осы міне. Міне осы бағытта осы жаңағы өмірге келіп жатқан біздің агенттікке келіп жатқан жобаларды біз тиімді пайдалануымыз керек. Бүгінде қаланың әрбір оқу орнында өскелең ұрпақты адалдық және парасатлық рухында тәрбиелеуге арналған саналы ұрпақ ерікті патриоттық клубтары бар. Сіз білім беру мекемелерінде жас кезінен бастап сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті тәрбиелеу идеясына қалай қарайсыз? Мен бұл өте бұған мен не қараймын, өте жақсы қараймын. Осы әсіресе осы мына білім саласында, оның ішінде Индира, мына мектептердегі. Бағанағы сөзімді қайталап айтайын. Біз соларды қазір мына осы мектеп жасынан, мектеп қабырғасынан тәрбиелеуіміз керек. Олар мына осы кеселді, жеті басты айдаһар іспетті, жексұрын жемқорлықты білмей өсу керек жаңағы. Жаңағы әлемдегі мемлекеттер бар ғой, мына Дания, Бельгия, Новая Зеландия, Австрия, одан кейін мына Норвегия, Швеция, Финляндия сияқты мемлекеттерде. Осындай біз сондай әлемде мына жемқорлық жоқ мемлекеттер бар. Мен солардың қатарына баруға ұмтылуымыз керек осыдан құтылу үшін. Содан құтылуым жолы ол осындай мына қазіргі президенттің тапсырмасын орындау. Мына агенттік төрағасы Әли Жатқанбайұлының тапсырмасын орындап күнде жұмыс істеу керек. Мына бір президент өте дұрыс айтты. Мына жемқорлыққа қарсы күрес бір сәтке тоқтамау керек. Ол күнделікті жүріп отыру керек жаңағы, егер өмірде 24 сағат. Өйткені бір кішкене ғана бір не берсең, олар шыға келеді жаңағы, арам шөп сияқты. Сондықтан тек қана осындай жұмыс болатын болса, құдайға шүкір, бұл неден біз құтыламыз, оны жоямыз. Міне осы алға қойып отырған негізгі бағытымыз осы. Қазақстан жақында заңнамалық деңгейде мемлекеттік органдар басшыларының өз бағыныстыларының теріс қылықтары үшін жауапкершілігін бекітті. Бұл қаншалықты әділетті? Ол өте әділетті, мен айтқам. Егер әрбір басшы өзінің ең бірінші ол былай керек отанына. Біздің бәріміздің бірінші басшы болсын, қосшы болсын адам бірінші мүде отанның мүдесін қою керек. Қоғамның мүдесін, халықтың мүдесін алды. Ал бізде олай емес, ол өзінің мүдесін, пайда күнін өзіне ғана істеп барлығын. Сөйтіп жаңағы арам қолдарын халықтың қоржынына, мемлекеттің жаңа қазанына түсіп отыр. Оларды мен жемқорлар, сатқындар деймін. Жалпы, Индира, мен мына халықаралық анықтамасы бар. Жаңағы латын тілінен ауыстырғанда, бұл ауыр қылмыс, жаңағы лауазым тұлғалардың қызмет бабын пайдаланып, пара алу, пара беру деген сияқты, иә, ауыр қылмыс деген несі бар. Ал мен осыны қазақи анықтамасын қазір айтып жүрмін. Ол қандай? Енді осы жерде айта кетейін. Ол бірінші, коррупция, жемқорлық, ол қарапайым халықты қанау. Коррупция, жемқорлық, ол ұлтты тонау. Мына біздің байлығымызды жаратушыға бізге берген ғой Қазақстан. Әлемде жоқ байлық мынандай. 9-шы орын аламыз. Соны тапа-тал түсті талантаражға түсіріп отыр ғой оңбағандар жаңағы, иә. Вот сонда оны ұлттың тонау деп есептеймін. Міне соған жол бермеу керек. Үшінші, жемқорлық, коррупция, ол сатқындық. Отанды сату жемқорлықтан басталады. Это измена родины.
предательдер олар. Біз соларға мінекей осындай жазаны беріміз, жаңа заңды қатайтып атырмыз, тағы да қатайтымыз барынша әлгілерге. Иткені онсыз болмайды. Міне біздің қарштап дамуыма, өсіп өрлеуімізге, әлгі жаңа қайтам, алдыңғы қатар жемқорсыз Қазақстан болуға бізге тосқауыл боп, аяғымызға шідер, жаңа тұсау боп тұрған, жолымызға кедергі боп тұрған осы жемқорлық қой. Енді осыны біз бүкіл халық боп бірлесу керек. Жаңа сіздің айтқандай халықтық бақылау қазір заңы да қабылданып жатыр. Сөйтіп қоғам халық бірлесіп келеді де, мемлекеттік органмен келеді дағы, міне ана мынаның барлығын жойып жіберуіміз керек, жаңа айтып отырмын жемқорлықтарды. Құдайға шүкір, сонда ол бәріміз, ең бастысы біздің жастарымыздың болашағы жарқын болады. Отанымыздың болашағы жарқын болады. Қазақстанымыз Құдай тағала берген. Мен сізге ендері айтайын, мынау осы 21-ші ғасыр, бұл қазақтың ғасыры. Қазақ, мен оған толық сенемін, осы кесепаттан арылып, біздің Қазақстанымыз әлемдегі ең мықты мемлекеттің бірі болады. Уақытыңызды бөліп, танымды ақпарат бергеніңіз үшін көп-көп рахметімізді айтамыз. Аман болыңыз, сау болыңыз. Құрметті көрермендер, біздің студиямыздың қонағы болған қоғам қайраткері Парасат жолы республикалық орталығының жетекшісі Садыбек Түгел. Ал біздің осымен уақытымыз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.